Құрметті ата-аналар, біздің арнайы сабағымызға қош келдіңіздер деймін. Сіздермен бірге Мира Мерекеқызы. Негізі көп ата-ана баласының оқып отырғанын көреді, бірақ бір сұрақ мазалайды. Балам неге тез шаршап қалады? Неге ол қайта-қайта оқиды, бірақ түсінбейді, неге оқыған толық түсінбейді? Бұл негізгі баланың жалқаулығы емес болып саналады. Бұл деген көз, ми және назардың бір ритмде жұмыс істемеу немесе синхронды жұмыс істемеуінен болады. Бала негізі көзбен оқиды ғой, кез келген адам көзбен оқиды, бірақ ми ақпаратты баяу қабылдаған соң, сол себепті жаңағыдай ол ұзаққа созып кетеді, бала тез шаршап кетеді және оған қызықсыз болып кетеді. Сондықтан бізде оқу кидс курсында біз жылдам оқуды бірден мәтіннен бастамаймыз. Ең алдымен оқуға дайындық кезеңінен бастаймыз. Бұл кезде баланың оқу жүйесін қайта іске қосуды, яғни көзді қайта үйретеміз, назарды күшейтеміз, мәтінді дұрыс қабылдауды бастаймыз. Дәл осы жерден жылдам оқу басталады. Алдымен көз. Ең басты біз көзден бастаймыз. Арнайы жаттығулар арқылы көздің көру өрісін кеңейтеміз. Бала мәтінді әр әріппен емес, тұтас қабылдауды үйренеді. Күн сайын небары 3-5 минуттық жаттығулар оқу сапасын айтарлықтай өзгертеді негізінде. Және екінші маңызды нәрсе ол назар болып саналады. Назарды басқару дейміз. Жылдам оқу негізі ол тез оқу емес, ол тұрақты назар немесе фокус деп айтамыз. Егер фокусымыз, назарымыз әлсіресе, бала жолын жоғалтады, ойы бөлініп кете береді қайта-қайта. Қайта оқуға мәжбүр болады. Негізі біз оқу кидс курсында біз баланың назарын бір нүктеде ұстап тұруды, оқығанда ақпаратты жіберіп алмауды үйретеміз. Және үшінші тәсіл бұл жаңағыдай оқу тәсіл дейміз. Ол көп бала негізі тіпті ересектер де сөзді ішінен оқып отырады, жаңағыдай ернін жыбырлатып. Бұл оқуды баяулататын әдет болып саналады. Біз баланы буынмен емес, сөз блоктарымен оқуға үйрететін боламыз. Яғни бірнеше сөзді бір уақытта қабылдау болып саналады. Бұл тәсіл жылдамдықты 2-3 есе арттыратын, түсінуді сақтауға көмектесетін өте бір жақсы тәсіл болып саналады. Және бұл курста біздің балаңыз қиналмайды, жарыспайды, басқа балалармен салыстырылмайды. Әр бала өзінің қарқынымен дамитын болады. Және біздің басты мақсатымыз ол баланың оқуға сенімді болуын, мәтінді түсініп оқуы және оқудан қорықпауы болып саналады. Егер сіз балаңыздың оқуға дайын болғанын, шаршамай оқығанын және өзіне сенімді болғанын қаласаңыз, онда оқу кидс біздің курсымызға қош келдіңіздер деймін. Назарларыңызға рахмет.